Ассаламу алейкум рахматуллахи баракатух. Құрметті халқым, құрметті ел жұртым. Ол біздің ата-бабаларымыз қиналғандарға қол ұшын берген, сондай бір жақсы кісілерден болған. Мысалға біздің ата-бабаларымыздың кім болғанын шешендерден сұрасаңыз, шешендер көзіне жас алып айтып береді. Біздің аталарымызды осындай қылып аман-есен сақтап қалған қазақтар деп. Қазір керісінше болып кетті. Әсіресе мынау Жамбыл облысы өте қиын болып кетті. Мысалға мынау Айша-бибі таможнясы дейді. Айша-бибі таможнясына өткеннен арғырты кеткенге шейін жұлмалап бүткіл мүсәпірлердің ақшасын тартып алып қалады. Мысалға мынау қырғыз, өзбек, бұлар Россияда 6 жыл, 7 жыл жұмыс істеп, отбасын көрместен, оларды шекесін қызғаннан соң Россияда жүрген жоқ қой. Әйтеуір бір тиын тебін болсын деп, бір жылма жаман бір машинаны сатып алып айдап келе жатса, алдынан милициямен деп шығады, жол милициясымен деп, алдынан рекетермін деп шығады, алдынан жағы сопровождающиймен деп шығады. Әйтеуір қалтасындағы бүткіл тиын тебініне дейін тартып алып қояды. О жігіттер, сендер біліңдер, осы мүсәпірлердің қалтасынан тартып алып атқан ақшаларың үйлеріңе алып кірген кездерде қатындарың өліп қалып, қатындардың кебініне жарап қалуы мүмкін. Я болмаса өзің өліп қалып, өзіңнің кебініңе жарап қалуы мүмкін. Немесе жаназа намаздарға жарап қалуы мүмкін. Бұл біреудің жылатып алған ақшасы еш уақытта біреуге бір пайда бермейді, зиян береді. Мысалға өзіміздің мынау Бұрниман Тараздың ортасында начальник трасса болған бір гаи жігіт болған, атын ұмытып қалдым. Кейін взяткамен ұсталып қалып, ең ақырында қамала жаздап, әрең дегенде бүткіл ақшасын бәрін беріп, әрең дегенде шыққан. Кейін бүткіл питақтарға таксовать етуге барды, ешкім кіргізбей қойды. Ақырында ол арақ ішіп кетті, үйтті бүйтті, кейін сол жақсы өлімді өлмеді деп естігенбіз. Сондықтан бұл өмір сондай, орысшасын айтқанда, жизнь бумеранг дейді. Хорошого отдашь, хорошего возьмешь, плохого отдашь, плохого возьмешь дейді. Әсіресе пайғамбар Мұхаммад саллаллаху алейхи вассалам айтады, мүсәпірге жақсылық қылыңдар дейді. Мүсәпірлер кімдер? Біздің мынау өңірден өтіп кетіп бара жатқан қырғыз, өзбек, бұлардың бәрі мүсәпірлер. Ата жұртынан шығып кеткен, басқа жерлерге барып кішкене тиын тебін тауып, бала шағасын асырау керек болып жатыр. Басқа бір қиыншылықтарын жеңілдету керек болып жатыр. Сондай қиналып келе жатқан, басқа жерлерден де бір қиыншылық көріп, біздің мынау Тараз облысынан, Жамбыл облысынан өтіп жатса, бүткіл қалтасындағы тиын тебін тартып алып қою, бұл дұрыс емес. Пайғамбар Мұхаммад саллаллаху алейхи вассалам тағы да айта кетем, мүсәпірлерге жақсылық жасаңдар дейді. Мүсәпірлер кімдер? Бізден өтіп кетіп бара жатқан, бізде тұрмайтын мүсәпір кісілер. Мүсәпір деген жолаушы деген мағынаны білдіреді. Осылардың пайғамбарымыз Мұхаммад саллаллаху алейхи вассалам мүсәпірге жақсылық қылыңдар десе, біз керісінше қылып, олардың жақсылық қылмастан, олардың қалтасындағы тиын тебіндерін бәрін тартып алып, көзін шүңірейтіп, аштан-аш өзіміздің жағы тұратын жерлерден жіберіп жатамыз. Дұрыс емес нәрсе. Мысалға, мен еш уақытта біреуді алдап келген, мысалға бізді біреуді алдап келген жігіттер болды. Мысалға Ташкенттен жылқы тасып жүретін жігіттер өзбектерді алдап келді. Ең ақыр аяғында не болды? Әпедімі әйелі қайтыс болып кетті. Сояқтан алдап алып келген дүниені олар өзіне сіңірем деді. Ол дүние жақсы сіңбеді, ол дүние қатынын алып кетті. Кейіннен не болды? Басқа бір қатынды алды, қыз аялды, Қордай өңірінен. Ол қатын өзбектерден
жаңағы алдап алып келген жылқының бір тиын тебінің қалдырмастан қалтасынан алдап сылдап қордайға көшіріп апарып түгін қалдырмастан көтіне төгіп айдап жіберді. Сол сияқты бұл біреуден алған ақша біз адамға жұқпайды. Бір адам жылқыны ұрлап алған екен дейді. Жылқыны ұрлап алып базарға апарып сата қояйын деп бір жерге жылқыны байлап әжетханаға кіріп қайтып шықса, жылқыны біреу ұрлап кетіпті. Сонан кейін жылқыны біреулер алып кіріп жатқанын көрген де, сөйтіп жылқының қолындағы қамшымен қолын ұрып, үстін сабалап, шыдай алмастан нервничать етіп келе жатса, біреулер сұрап қапты: «Ей, жылқы қанша болды?» десе, жылқы өзімен өзі болды, қамшы пайда болды деген екен да. Жылқыны өзімен өзі болды дегені, оны ұрлап алып келген еді, біреу ұрлап алып кетті, қамшы түсіп қалған екен, сол қамшы ғана пайда болып қалыпты. Қамшы пайда болып қалса мейлі ғой, саған зиянын тигізіп, үйіңе өлім кіргізіп, балаңның жаназасында отырып, балаңның ыстық сорпасын ішіп, болмаса қызыңның ыстық сорпасын ішіп, немесе немереңнің ыстық сорпасын ішіп қалмағың деген ойманан осы видеоны түсіріп отырмын. Неге дегенде, біздің мынау Тараздан өтіп бара жатқан мүсәпірлер жүда жылап еңіреп өтіп кетіп бара жатады. Кеше мен мынау Айша бибі таможнясына келе жатсам, жаңадан сөйерден өткен қырғыздарды ана жердегі тышқақ таксистер ұстап апты, 5000 ақшасын сұрап алып жатыр. Бергін 5000 ақшаны. Бізге беруің керек деп жатыр. Таксист болып тұрсың, тышқақ саған не үшін беру керек деп мен барайын дедім, бірақ мен асығыстау өтіп кетіп бараттым, мен қосыла алмадым олардың тірлігіне. Бірақ мен өзім соны анығын ұзақтан келе жатып көріп, бізге беруің керек. Бір екі жігіт екен, қырғыздың екі жігіті, екеуінен 5000-нан 10 000 теңгесін алып қалды. Ал енді 5000 теңгеменен сен өміріңнің барлығын өткізе алмайсың, өміріңде бір жырғап, өміріңде бір құлшынып өте алмайсың. Сол 5000 теңге сенің жағы шешеңнің жаназасына бұйырып қалуы мүмкін, әкеңнің жаназасына бұйырып қалуы мүмкін, өзіңнің жаназаңа бұйырып қалуы мүмкін, қарындасыңның жаназасына бұйырып қалуы мүмкін. Сондықтан мен мынаны ашумен айтып отырмын. Біздер өте қатты жаман болып кеттік. Мен мысалға өзімнің ДАМАЗ деген машинаммен мынау Андижан қаласында, Өзбекстанда 3 ай жүрдім. Бір милиция тоқтатқан жоқ, болмаса бір өзбек келіп, сен енді қазақстандықсың, Өзбекстанда жүргенің үшін маған ақша берді. Бір өзбек келген жоқ маған. Және десе, мен Қырғызстанға өттім, сол ДАМАЗбенен 3 жерде мен өзім грубейший нарушение жасадым. Грубейший өзім жасадым. Милициялар ұстады сол жерде. Мен айттым, ақшам жоқ. Білесің, мүсәпірде ақша болмайтын, білесің. Мүсәпірден де сен ақша аласың ба? Мүсәпірден алған ақша қалай болып шығатын, білесің ба деген едім. Қорқып кетті тітіркеніп. Сен маған дұға қылғын, бата қылғын, сен мені кешіргін, өзің айыпты болып қалдың, өзің жағы жол ережесін бұздың, онан кейін мен тоқтатқан едім деп қорқып мені қой беріп жіберді. Бізде ондай жоқ. Мысалға қорқыныш жоқ болған кездерде сен алып атқан ақшаң өзіңе жақсы болып шықпайды, жағдай болып кетеді. Мен дос жылатып айтады, дұшпан күлдіріп айтады дейді. Мен өздеріңе зиян болып қалмасын деп осы нәрсені айтып отырмын. Тағы да қайталап кетемін. Мүсәпірлерден мына қырғыз, өзбек өтіп атқан кездерде қалтасындағы ақшасын тартып алып, жылатып, балаларына алып кетіп баратқан ақшасын тартып алатын болсаңдар, сендер біріңдер үйлеріңнен ақшаны алып кірген кезде ақшаның орнына өлім шыға бастайды үйіңнен. Соны біліңдер. Бұл шариғаттың заңы осындай. Аллах Тағала сөйтіп қояды сені. Сені мұрныңды есіреңдетіп, әркімнен тартып алған ақшамен өмір сүргізіп қоймайды. Бейшара бомж болып кетеді. Бомжтардың анау Таразда жүрген бомжтардың жағы өмір тарихын сұрасаң, барлығы біреулерге зұлым қылған, үйткен, ең ақыр аяғында бомж болып міне көшеде әр жерде жатыр. Сондықтан мұны әркімнен ақша тартып алып, әркімнің қалтасындағы ақшамен қатын бала шағамды бағам деп ойлама. Қатын бала шағаң ертең мұны әркімнен тартып алған ақшаң үйіңе кіргізетін болсаң, қызың жәлеп болып кетеді, балаң бас кесер болады, өзің жағы тез арада өліп қаласың. Сондықтан осындай ақшаға құмар болмаңдар деп осы түсірілімді аяқтағалы отырмын. Әсіресе мына біздің милициялар, мынау қырғыздар өтетін жолдардың барлығын біліп алған,
қырғыз өзбектердің өтетін жолдардың бәрін біліп алған, тосып тұрады, тосып тұрып ақшасын тартып алады. Анау неден объезден кіретін повороттан бір нивамен тұрып апты, бір милиция өткенде ұрып айдап, өзі берді ғой дейді. Мен көрдім жағын алып атқан ақшасын. Мына ақша саған жақсы болып бармайды, үйіңе жақсы болып кірмейді мына ақша дедім. Сөйтіп өзі берді, аға өзі берді деп қуанып тұр. Өзі берді. Сен неғып өзің оларға бере салмайсың? Неге сен өзің бермедің? Неге олар өзі берді? Өздігінен өзі адам ақша бермейді. Сен оларды ұстап алып бірдеңе дедің, қорқыттың, үстіңде формаң бар, астыңда милицияның машинесі бар, лаж жоқ, қалтасындағы ауқат жейтін, сусын пусын ішетін ақшасын саған ұстатып кетті. Сен мәз болдың соған.